және соның бірі мына интернет өткенде айтқан болатынбыз тағы да қайталап айтайын мүмкін есітпей қалғандар бар шығар мына интернетте интернетте өздерін жалаңаштап суретке түсіріп жарнамалап жүрген мынау Жағыдай жақсы адамдар бар ғой жұлдыздар бар оның ішінде өздерін өздері жарнамалап жарна денесін жаңағы лайыққа бағалап менің денем қанша лайкқа тұрады екен деп өзінің денесінің құнын шығарып жүрген интернетте әркімнің лайкымен сондай өте ұят деген нәрседен кішкене алыстап қалған адамдар бар ағайындар шынымен ауыр тисе де бұл нәрсе рас хақ ұят бар адам өзіңіз ойлаңызшы адам кішкене қасына бір адам келіп қалған кезде де жаңағы ашық қалған жерін жабу керек еді ғой жоқ керісінше бұлар ашып тұрып интернетке салып мынаған не дейсіңдер деген адамда қандай ұят өзіміз аталарымыздың апаларымыздың тәрбиесін көріп өскенбіз керек десеңіз кезінде жеңгелеріміз жүкті болған кезінде жүкті болған кезінде көшеде адамдардың алдында жаңағы қарнын томпайтып жүруге ұялып ішін тартатын екі қабат болғанына ұялатын кәдімгі қысылып ішін жасыратын қазіргілер интернетке шығарып міне мен көтердім көтерсе де интернетке шығарады түсіп қалса да интернетке шығарады құдайдың құдіреті әжетханадан басқа жердің бәрінде өзін түсіріп интернетке салып жатыр да бұл жарықтықтар ше ә? намыс қайда ұят қайда енді оны не үшін айтып жатыр деуіңіз мүмкін бұның арты неге барып жатыр бұның арты елде зина көбейіп жатыр міне ауызбіршіліктің кетуі осыдан зина көбейіп жатыр оның арты неге соғып жатыр оның арты ажырасу көбейіп жатыр талай еркектер отырып жаңа ғанау, интернетте көрген жалаңашты көргеннен кейін азғырылып кетіп жатыр көшемен көше рас қой бұл нәрсе болып жатыр ғой қазақ айтатын еді еркек бұзылса отбасы бұзылады дейді әйел бұзылса қоғам бұзылады ел бұзылады әйел бұзылса зина көбейіп жатыр не дейді мына атың шықпаса жер өрте деген мақалды бұл кісілер енді жаңағы барынша қолданып тұрып атын шығаруға тырысып жатыр құдайдың құдіреті бұл біздің неге осы интернетке жалаңаш суретке түсіп жатқан адамдар біздің елдің ауызбіршілігін әлсіретіп жатырсыздар өйткені талай отбасының бұзылуына тікелей себеп болып жатырсыздар бұны өйткені зина көбейіп жатыр ғой сіздер шақырып жатсыздар ғой мі менің денемді қарасайшы мына денені қарасайшы мына денені қалай шыдап отырасың деп тұрып суретке түсіріп тұрып лайк бассайшы маған келсейші бер деп талай еркектер әйелінің жанында отырып қазіргі еркектер әйелінің жанында отырып телефонды бүйтіп жасырып ұстайтын болып қалған ғой байқұстар рас қой өйткені басқа жаңағы каналға кіріп кетуі мүмкін да үйіне кірген кезде телефонын тазартып жаңағы ұсталмайтындай болып кіреді ғой интернетін тазартып қай жерге кіргенін қай каналға кіргендерін бәрін жасырып кіретін болып қалған ғой бұл да ағайындар біздің елдің ауызбіршілігін бұзудың бір жолдары бұл қарашы осы ұятсыздықтың арты қайда алып барып жатыр болды да адамдар білгенін істейтін болды білгенін істеп жаңағы беймарал жүре беріп ойын ойына келген нәрсені осылай осылай жаңа зина көбейсе ажырасу көбейсе намазхандар жаңағыдай бөлісіп кетіп жатса адамдар намаз оқитын сен намаз оқығаның үшін сені адамдар жек көріп не үшін екенін өзі білмейді әйтеуір біреуден естіткен бұл намазхандар оңбаған деп сол үшін намазхандар жек көріп намаз оқитын шығарсыз намаз оқымайтын шығарсыз бірін біріңіз жақсы көріңіз өйткені бір елде тұрсыз ертең сол елдің басына күн туса сол лайды бірге кешесің лайды бірге кешетін адамың бұл о сырттан келіп сенімен бірге ешкім басайын деп тұрған жоқ ол лайды